Нұрсая, привет! Бүгін біз музейге келдік, қыдырып жүрміз. Музейде осындай тістер, тастар бар. Өте көп керемет заттар бар, бұрынғы заманның заттары бар. Келіп қазір көрсетеміз, өте қызық болады. Түрі нені қатырып қойған. Мама, қорқытпа мені. Мына жақта құрастыруға болады екен, мынандай құрастырғыштар істеп қояды екен, магнитпен, иә. Суреттерді құрастыруға болады екен музейдің ішінде. Мынандай суреттер, ол былай алынады. Осыларды балалар былай құрастырады. Күшті, иә. Қызық ойын болып жатыр. Қазір көмектесем мысалы. Мына жақта құмырсқалар дейін деп жатырмын. Дәу құмыралар прям. Бұл жақта негізі жанып тұру керек, андай макеті бар етін бір нәрсенің. Ортада бір нәрсе жанып тұру керек етін өшіріп тастапты. Видео түсірме деп еді бізге негізі. Оның ішінде, музейдің ішінде видео түсіруге болмайды екен. Өздері адамдар көп келіп көруге екен, көзбен көрсе вообще басқаша күшті. Қалай Нұрсая саған? Отырма. Әлде салатын қағызайды екен, иә? Жоқ. Бірақ бір нәрсе салатын ғой. Тамақ салатын. Ванна ма не? Тамақ салатын тоже, иә. Қонақтар келгенде тамақ салатын шығар. Мына жақта нелер бар? Мынандай кішкентай су құйғыш па не мына? Соусница сияқты екен. Не соус? Құятын сияқты екен қазіргі. Шамшырақ, май шам. Ортасына свечка ма біресе тұратын болды олардың, иә, кажется, май шамдар. Мына жақта не ол? Паук сияқты екен. Қол сияқты ма бүйтіп тұр. Иә, бұрынғы заманда да негізі су құбырлары болған. Сондай құбырлар ғой. Күшті. Домбыра, баян. Аспаптар. Бұнда болмайды десе де түсіріп жүрміз. Видео түсіруге болмайды деген негізі бізге. Мынан қаранау нені? Бұл уже біздің 90-шы жылдағы 80-90-70 сондай жылдардағы адамдардың, ғалымдардың киімдері, заттары. Мынандай телефон бар еді. Мен кішкентай кезімде бар еді бұл телефондар. Қазір сендерде ондай жоқ, сендерде күшті телефондар. Бізде сондай телефон еді. Екінші этаждағы музейге кіріп біттік. Екінші этажы бар екен әлі. Нұрсая екеуміз екінші этажына бара жатырмыз. Ау, не ол? Вау, мынаның төбесі осындай екен. Күшті ғой, сен саған қорқынышты болып тұр ма? Құлайтын сияқтысың ба? Біз басқа залдамыз. Мұнда кірдік. Не бар екен? Мына қылыштар бар екен. Пышақ, кішігірім қылыш. Кән? Нені? Кән не бұл екен? Бұл аспап ортасына тұрған. Екі шетіндегі тұрған, наверное, әшін үйді сәндейтін. Мынау қобыз. Бізде кім қобызды ойнайды? Қобызда кім ойнайды? Кім? Тоғжан осындай қобыздарды ойнайды ғой. Иә, қобызын көрген жоқсың ба Тоғжанның? Осындай. Бірақ бұрынғы замандық қой бұл. Қазір әдемі қобыздар шығарған ғой. Қобызды кім шығарғанын айтайын ба?
Кім шығарған? Қорқытады. Дұрыс айтасың, молодец. Таттаның қызы. Киіз үйдің іші. ішіне кіріп келіп тұр, бірақ кіруге болмайды екен. Самоварлар, бұрынғы кездің бәрі. Не дейсің? Күшті. Уже іліп қойып өткенде біз келген кезде жоқ еді. Мына жақта спортшылар, иә? Үздік атақты осындай олимпиада жеңімпаздары атанған спортшылардың нелері. Мына жақта қызық болып отыр. Қара. Бір елдердің киімдері тұр, иә? Германия дейді. Германия екен. Достар, біз мынандай ханбок тауып алдық. Бұл Корей халқының киімдері, иә? Ал мынау қай халық дедік? Курд халқы, аха. Мынау Дунган халқының киімдері. Мынау Ұйғыр халқының киімдері. Ал мынау неміс халқының, біздің халқымыздың туы, иә? Әдемі, иә, біздің елтаңбамыз бәрі. Қазақстан Республикасының конституциясы. Давай не сен суретке түсіріп аламыз жерде. Достар, біз музейді көріп біттік. Нұрсая екеуміз. Енді көп нәрсе түсіре алмадық, себебі түсіруге болмайды деді бізге, иә. Содан кейін көп нәрсе түсіре алмадық. Енді үйге қайтып бара жатырмыз. Всем пока.